Серк Ерғали Әбдіресұлы, мәдениет танушы, этнология саласында қызмет етіп жүрмін. Негізгі өзім мен журналистпін, публицистпін. Ел сана аманат қоғамдық қорының президентімін. Соңғы 20 жыл бойы осы қазақ түркі құндылықтарын зерттеп, сонымен айналысып жүрген жайым бар. Түркі халықтары табиғатқа етене жақын тіршілік өмір үлгісін қалыптастырған. Бұл шамамен осы тәңірлік дәуір деп аталатын ежелгі сол 4-5-7 мың жылдық, одан да бұрынғы дәуірлерді қамтиды. Яғни бұл түркі халықтары табиғатты аса жете танып, соған етене жақындасып, сонымен өмір өзін өмір салтын сонымен үйлестіре білген халықтар. Бұл жағынан алғанда бұл түрк халықтары бірыңғай көшпелі халық емес. Табиғаттың барлық саласын, барлық деңгейін меңгергендіктен соған сәйкес өмір салтын өте әдемі үйлестіре білген. Мысалға түрк халықтары 4 кеңістікті меңгерген деуге болады. Дала, бұл далада негізінен мал шаруашылығына негізделген өмір салты бар. Таулы жерлерде түркілер метал өндірісімен айналысып, сол тауды соған сәйкес таулық өмір салтын қалыптастырған. Сол жерлерде негізінен егін шаруашылығы, бау-бақша қалыптастырып, сол адамзатқа осыларды сіңірген. Енді орман кеңістігінде меңгерген. Бұның барлығы осы 4 негізінен ұлы кеңістік деп алатын болсақ, енді уақыт бойынша да осы 4 ұлы мезгіл бар. Жылда алатын болсақ, жыл 4 мезгілге бөлінеді. Ол белгілі жалпы, барлық халықта біледі оны. Осы 4 мезгіліміз көктем, жаз, күз, қыс. Енді осы 4 мезгілге сәйкес, біздің қазақ халқында 4 үлкен ұлы ұғым бар. Ол ұғым 4 дүлей стихиямен сәйкес келеді. Мысалға көктем ол 90 күннен тұрады. Бұл 90 күнде көктемде су дүлейі салтанат құрады. Бұл кезеңде негізінен мынау қар еріп, қыс шыққаннан кейінгі көктемде аласапыран деп аталатын мезгіл кіреді. Бұл кезде енді төлдейді, көк шыға бастайды, яғни табиғаттың жас уақыты, туған уақыты. Сондықтан бұған сәйкес жылда туады. Жылдың басы да осы көктемге сәйкес келетін сондықтан. Келесі мезгіл жаз. Көктемді жыл 90 деп атаған. Онда екі мағына бар. Біреуі жылдың басы бар, жаңа жыл бар, уақыт жаңарады. Екіншіден жылға деген сөздің түбірі бар. Яғни су ағатын арна су ағар. Оның барлығы тегін емес. Яғни ол су дүлейіне сәйкес қалыптасқан. Енді жазда, бұл енді жаз 90 емес, от 90 деп атаған. Себебі жаз айы, жаз 90-ы кірген кезде барлық адамзат, табиғат, жан-жануар барлығы өзіне қуат ала бастайды. Қазіргіше айтқанда энергия ала бастайды. Әрбір жан-жануар, мақұлықтар, құстар барлығы өзіне тән қорек жинайды. Адам да осы кезде қысқа дайындалады. Жан-жануар семірет, отығат. Яғни барлығы от 90 өзінің патшалығын құрады. Жаздағы 3 айда, 90 күнде. Сөйтіп ол от 90 аталады. Келесі мезгіл күз 90 деп аталады. Яғни байқа болсақ, су дүлейі кетті, от дүлейі кетті, күзде енді топырақ дүлейі келеді. Оны күз 90 деп атаған. Енді жазда жаңағы өндірілген қуат болсын, соның шикізат ретінде малдың жүніне дейін, табиғаттағы жапырақтарға дейін барлығы түлеп жерге кетеді. Топырақ қайналады. Көрдіңіз ба?
Tipti jer degen sözdün özü kazak tilindegi. Jañağı küz 90'ına katıstı jeydi degen söz barlık nersen. Yani jerge siñedi. Gördünüz mü? Bul kezde endi küz 90. Bul jeyin terin, jañağı jemiş jeydektin barlığı jinaladı. Yani kalğanı jerge ketip toprak kaynaladı. Sodan keyin jel 90 keled. Әдетте бізде декабр айын жел 90 деп атаймыз. Себебі бұл қыс мезгілдері негізінен ауа дүлейіне сәйкес келеді. Сонымен 490 жинақталды. Су дүлейіне сәйкес от, топырақ, ауа. Жел 90-да енді қысқа жел 90 айынан бастап ақпан айының соңына дейін ауа дүлейі патшалық құрады. Ауа жаңарады. Ауадан басқа ешкімнің табиғатқа әлі келмейді. Осыған сәйкес біздің қазақ халқы мына адамның жасы ретінде бейне қалыптастырған. Көктем баланың кейпінде, немесе төлдің кейпінде, жаз баспақтың кейпінде, яғни боз баланың кейпі деп алуға болады. Табиғат уақыттың боз бала кейпі. Күзде енді ол піскен, кемелденген адамның кейпі. Немесе мал деңгейін алатын болсақ, сиырдың бейнесі бар, оны мүйізі қарағайдай болып, өскен, өнген сиырдың өгіздің кейпіне келтіреді. Қысты қартайған, көтерем, өлім халіндегі сиырға теңейді. Немесе кәрі адамға теңейді. Мысалға Абай атамыз қыс деген өлеңінде кәрі құдан қыс келіп әлек салды дейді. Яғни қысты кәрі құдаға теңеп тұр. Бір жағынан ол құда, оны сіз қабылдауыңыз керек. Екінші жағынан ол бірақ қары, кәрі өзінің жаңағы әлегін салады. Сөйтіп, біздің халық табиғатты, уақытты танығанымен қоймай, оны өзіне сіңіре біліп, онымен сіңісе білген, онымен үйлесе білген. Соған сәйкес ұлы мерекелер қалыптасқан. Енді бір үлкен артефакты бар. Тарихи мұра бар біздің жерімізде. Ол мына Алматы қаласынан солтүстік батысқа қараған жақта 170 шақырым жерде Аңырақай деген жотадағы таңбалы таста кәдімгі қашалған петроглиф бар. Ол петроглифте жаңағы біз айтқан үлкен танымды сол сызбаға сыйғызып қойған. Оның жасы шамамен кемінде 4000-5000 жыл, одан да көп болуы мүмкін. Міне осы жерде екі бір-біріне қарап, қолдарын жайып, Наурыздағы көрісу секілді былай көрісіп тұр. Енді бұл енді Наурыздың кезін, күн мен түннің теңескен кезін бейнелеген. Сонда бір оң жағында қарасақ, күн басты, күн дидарлы адам кейпіндегі бір божество дейді орысша, пір деп алайық. Сол жағында жұлдыздар секілді басында бір мүйіз секілді басын келтірген. Бұл да мақұлық, бірақ құйрығы бар. Бұл енді түн дидарлы. Яғни ай басты түн дидарлы. Бұны енді қазақтың ұғымына келтіретін болсақ, біреуі тәңір, біреуі іңір деп алуға болады. Бұл екеуі антипод. Бұл мына күн мен түннің жылдың төрт мезгілінде сәйкес келетін көктем мен күзде теңеседі. Жазда ең ұзақ күндіз болады, қыста ең ұзақ түн болады. Міне осылардың бұл жинақы бейнесі, образы. Міне осы екеуінің ортасында сиыр жылының төрт мезгілі бейнеленген. Жаңағы біз айтқан көктемде жаңа туған тәлтіректеп тұрған бұзау тұр. Содан кейін жайылып жүрген баспақ, ол жаз. От 90, өзіне от жинап жатыр. Ал күзге сәйкес, мүйізі қарағайдай, өгіз әлгі тәңірге қарап тұр. Мен сенің құрбандығың болуға дайынмын. Яғни күз, ол сол жаңағы топырақ қайналушы, қорек етуші мезгіл табиғаттың. Сосын көтерем сиырдың қалпындағы жаңағы жел 90 мезгілі, қыс мезгіліне сәйкес қартайған сиыр.
Sonda Abay atamızga deyingi, sonu mıñdağan jıldardan bergi Abayga deyingi tanım eşkanday özgörmegen birinen biri berilip kelgen. Bul bir taŋqalarlıq närse. Jäne osı tanımnıñ pasportı, töl quyjatı jañağı Aŋarakaydağı taŋbalı tastağı osı Petroglif dep esepteymin. Mine osı jerde jañağı 12 müşel bar Kazak'tın sikildik uaktı esepteuine saykes. So 12 müşelge saykes 12 mına jıldıñ beynesi beyneler toylap jür. Bul endi Nauruz ayının toyu dep kabıldaymız tolğunan. Soğan saykesip tür. Endi osı jerde jazda 90'da kanday mereke bolğan degen sırak özinen özi tuğındaydı. Endi bul jerde biraz indetip zerttegenimizde bul bizde köbüne umutulğan sabatoy degen mereke bolğan. Sabatoydı öz basım zerttep jürgende mına türkü halklarının birikken bir әлеуметтік желідегі тобында жазған жазда сабатой деген мереке болған. Саба деген бұл енді мынау жылқының сүті қымызға арналған біздің халқымызда да бар. Теріден тігіледі, жылқының терісінен тігіледі көбіне. Содан саба тігеді де ол ыдыс болады. Сабаның тіпті тонна бірнеше тонна кететін қымыз бірнеше Айғырдың терісінен тігілген түрлері болған. Оны арбаға салып тартатын болған. Немесе түйенің қомына артып алып жүретін болған. Міне осыған сәйкес, яғни саба деген бұл жерде от 90-ның, жаз 90-ның нышандық, символдық бір атрибуты саба. Саба былай қарасаңыз ол қымыз, ал қымызды былай қарасаңыз ол қуат, энергия. Қымызды ішіп алған адам қызара бөртіп, кәдімгідей бойына қуат жүгіреді, қан жүгіреді. Сабатой мерекесі бұл әлбетте от 90-ға жаз мезгіліне сәйкес келеді. Және де бұл негізінен жаңағы біз айтқан күн мен түннің жаңағы тоқайласып бір-бірімен қарсыласатын сәті, яғни ең ұзақ күндіз ең қысқа түн болып есептелетін маусым айының 21-22-сіне сәйкес келеді. Маусым айын Мыңбай Ысқақов деген қазақ халық календары деген кітап жазған автор, өте жақсы зерттеген кісі, ағамыз. Сол кісі отамалы деп атаған. Отамалы болған бұрын. Маусым деп кейін аталған. Отамалы деген сөздің өзінде жаңағы шөпті отау. Шөпті малдың отап жейтін бейнесіне сәйкес келіп тұр, көрдіңіз ба? Яғни отамалы айына, айының жаңағы ең ұзақ күндізіне сәйкес келген кезде, сол кезде басталған, соның ұзақ жағында. Бұл жерде енді бұна шыбаш халқы бар, біздің түркі халқының бауыр халқымыз. Бұл халық негізінен көп басқа идеологияға, басқа рухани жаңағы өзгеріске ұшырамаған халық. Бірнеше 1-2 мың жылдық біздің дәстүріміз түрік халықтарының негізінде сол күйінде сақталған. Міне осы халықта, бауырлас халқымызда, шуаштарда синсе деп аталатын мереке бар. Осы сабатойға сәйкес келеді. Енді бұл ежелгі тәңірлік танымның бір бастау алатын мейрамы сабатой. Бірақ та бір қызық жері сабатойды кейде жазда кейбір өңірлерде татар башқұрт ағайындар шатастырып сабантой деп атап өтеді. Сабантой бұл күздегі мереке. Өйткені сабан деген мына дақылдың, бидайдың, тарының сабаны болады, сабақтары. Сол сабан деген сол. Ол жазда ол сабан болмайды. Енді жаңағы осыған сәйкес шуваш халқының тағы акатой деген енді бұл соқатой деген сөз. Яғни бұл кезде отырқтанған түркілер жаңағы соқа, яғни жер жыртатта егін егеді. Осымен де байланыстырып жіберген. Яғни жаңағы бір ұлы той бірнеше жақты қамтиды. Ол шаруашылықты қамтиды, діни наным сенімді қамтиды, космогониялық танымды қамтиды, көрдіңіз бе? Ал енді біздің көшпелі қазақ секілді халықтар бұл кезде жайлауға көшеді.
Мына қазақтың көшу дәстүрінің өзі үлкен мереке болған. Көрдіңіз бе? Қыз келіншектер кәдімгі жасанып киініп, тойға баратындай киініп, әр қайсы бір-бір жаңағыдай байтал мініп, тай мініп балашағалар солай кәдімгі тойлатып жүріп көшкен. Яғни бұл әр мереке болған, әр бір шаруашылық науқаны болған, әр өмір салтына айналған. Өте ұлы мереке. Енді бұл жалпы мерекенің атауы ұмыт болған. Сабатой деп мен жаңағы әлеуметтік желіден тауып алдым. Сабатой деп аталғандығын және ол сабантоймен шатастырмау керектігін кәдімгі түркі мына сібір татарлар деп аталатын халықтар бар, солардың арасынан өкілдері соны жазды. Содан кейін мен қалпына келтіріп осы сабатойды сол күйінде атауын қалпына келтіріп солай әрі қарай жетілдіруге тырысып жүрген жағдайым бар. Енді бұл сабатойдың енді басқа халықтарда да осы мезгілге сәйкес келетін тек қана түрк халықтарына емес жалпы адамзатқа тән бұл таным болғанмен негізінен біздің түрк халықтарда көп жаңағыдай таным жағы сақталған. Мысалға мына славяндарда Иван Купала деген мереке бар осы кезде. Финдерде мынау герман халықтарында Юханус деп аталатын мереке сәйкес келеді осы кезде. Латыштарда Лиго деген мейрам аталып өтеді. Бізде жаңағыдай сабатой, синсе деп түрлі аталуы мүмкін, бірақ мазмұны бір. Ал енді Саха халқы бар, бізге жақын, сонау ең солтүстік полюсте, ең суық жерде өмір сүріп жатқан якут деп атайды басқаша. Сол Саха халықтары бұл күнді мынау өздерінің жаңа жыл ретінде атап өтеді. Өйткені ол ең жылы мезгілді келтіреді және ең ұзақ күндізді келтіреді. Сондықтан олар өздерінің жаңа жыл ретінде атап өтеді. Оны Ысаақ Олоңқо деген үлкен мереке қылып атап өтеді. Өздерінің ғұрыптарын қалпына келтіріп дегендей. Енді сабатой бізде мынау совет үкіметі кезінде, совет дәуірі кезінде шопан той ретінде аталып өтті. Оны біз байқаған жоқпыз. Маусым айында мынау төл әбден марқа өскеннен кейін сол кезде жаңағы қойшылардың төлдері саналып, кім қанша төл жинады дегенде үлкен барлығы жиынтерін қорытынды мереке болып, шопан тойы, шопандар слеті де ретінде аталып өткен. Ал енді қазір тәуелсіздік алған кезде, тәуелсіз Қазақстанның жағдайында біз өзіміздің ежелгі танымымызды, құндылығымызды, рухани құндылығымызды қалпына келтіріп, атап өтуіміз керек деген ойдамын, пікірдемін. Жалпы жаңағы ежелгі мына көшті де бір мысалға қазіргі ұрпаққа көрсетсек, оның қалай көшеді, оның үстінде жаңағы жүк қалай артылады, оның барлығы өте керемет нәрсе болады. Мысалға Қыз Жібек фильмінде сол көштің көрсетеді. Қандай әдемі мысалға. Сол көштің үстінде жаңағы түйенің қомында отырған Қыз Жібекті Төлегеннің іздеп табатыны бар. Ол бір үлкен романтикалық көрініс. Енді бұл сабатой мерекесінің ғұрыптары қандай деген келтіретін болсақ, бұл да жалпы бізге бұған дейінгі танылған, белгілі біздің ойындарға арналған ғұрыптары бар. Мысалға жан бату деген ойын бар. Оны спорт ретінде қазір дамытып жатырмыз. Ол дұрыс спорт ретінде, бірақ оның арғы тегі осы түркілік ежелгі танымнан шыққан. Мысалға жамбы дегеннің өзі бір айға ұқсаған, жылтыраған күміс жаңағыдай теңге секілді металдан жасалған нәрсе. Соны ату арқылы садақпен. Садақ күннің нышанын білдіреді, күнді білдіреді, күннің шуағын, сәулесін білдіреді. Жаңағы ай мысалға ол түннің нышаны. Яғни жарықпен түнді атып, жеңіп, бүкіл дүниені жарыққа айналдыру. Яғни ең ұзақ күнде бұл енді соған сәйкес келетін ғұрып болған. Соған жарысады мысалы жігіттер, мергендігін сынайды дегендей. Сосын бізде мысалы айтыс бар. Бұл айтыстың да ежелгі көрінісі осы біздің тәңірлік танымға сәйкес. Бұл да күн мен түннің тартысына сәйкес. Яғни жаз бен қыс айтысы болған, өлі мен тірінің айтысы болған,
бәдік айтысы болған. Бұның барлығы мынау антиподтарды, қарама-қарсылықтарды бір-біріне осындай ойын арқылы үйлестіру, соның диалектикалық салтанатын құрғызу, жақсылыққа бұру ғұрпы болған, жоралғысы болған. Енді мысалға бізде алты бақан бар да, алты бақан. Алты бақан бұл ұлттық ойын емес. Бұл да ғұрып. Оның ойын дейтін десек, онда ереже жоқ ешқандай. Яғни алты бақан алты сырықтың басын біріктіреді де, ортасынан тағы жетінші сырықпен бекітіп, тұрғызып, ортасында қыз бен жігіт тербеледі. Айналасында жастар ән айтады. Бұл таң атқанша болады. Яғни таңды қарсы алады. Бұл жерде де күн мен түннің тартысы, яғни жігіт күннің кейпінде, қыз айдың кейпінде. Екеуін тербету ол табиғи тәңірлік танымның маят негі бұлай қарағанда. Тербелісін көрсетеді. Соның үйлесімі сол ғұрып болған, бетін келе ол ойынға айналған, жастардың кешіне айналған. Қазір енді ұлттық ойын дейміз, бірақ енді ойынға келмейді ол. Ол ғұрып. Осында әдемі келтіріп, өзінің ғұрпына сәйкестендіруге болады. Бұл кезде мысалға жаңа жас жұбайларды отырғызып, сондай бір ырым жасауға болады. Енді көкпарымыз бар мысалға. Көкпардың өзі де әуелден спорт емес, ешқандай ойын емес. Ол да әуелде жоралғыдан басталады. Бұл жерде көкпар дегенде әртүрлі этимологиялық мағына жүктейді. Шын мәнінде көк деген кәдімгі аспан, пар деген адамзатқа жайылып кеткен көп деген сөздердің түбірі. Партия дейді. Яғни бір нәрсенің бөлігі, жыртысы. Көрдіңіз бе? Паршалау дейді, боршалау дейді, соның түбіндегі пар-пор деген, көк-пор дейді, көк-бор дейді, көк-пар деп, көк-бөр дейді, көк-бөрді кейде кейбір ағайындарымыз көк-бөрі қылып жүр. Оған ол келмейді, көк-бөрінің ешқандай қатысы жоқ. Сөйтіп бұл мына көк-тәңірдің бізге берген сыйы, несібесі, сыбағасы ретінде соған таласу. Сөйтіп жаңағы мысалға серкені бауыздап соған таласып, әркім өзінің ауылына немесе қазанның басына келіп тастайды. Бұл да бір арым жоралығы. Бұл да сабатойдың жақсы бір атрибут ретінде, нышаны ретінде соның болатын кәдімгі қалпына келтіретін нәрсеміз. Оның үстіне бізде анау наурызда аласапыран кезде, қар жерде мұз жатқан кезде, балшық болып жатқан кезде киіз үй тігеміз. Одан мұражайдағы жаңағы экспонаттарды шығарып бүлдіреміз. Оның керегі жоқ. Міне осының барлығын жазда сабатойда шығарсақ, біз балашағамыз, балалар, кім болса да қуанады, көзді қуантады. Туристердің кәдімгі орталығына айналатын мереке бұл деген. Бұл сабатойды кәдімгі жүздеген киіз үй, орда, алтын ордаларды тігіп қойып, сөйтіп біздің өзіміздің құндылығымызды паш етуге болады әлемге. Бұл енді ішкі де сыртқы туризмді дамытатын бірден бір ұлы мереке.